Ғалымнан әлем, осындай тақырыппен облыстағы пән мұғалімдерінің құзыреттілігін артыруға бағытталған мерелі ұстаз жобасы негізінде биология және химия пәнінің мұғалімдеріне арналған дәріс практикум өтті. Дәріс практикум мұғалімдердің кәсіби құзыреттілігін артыруға, білім сапасын көтеруге және жаңашыл әдіс тәсілдерді кеңінен қолдануға бағытталған. Жоғарғы оқу орындардың оқытушылары академиялық білімді тереңдету және оқытудың сапасын артыруға ықпал ететін заманауи ғылыми жетістіктерімен және инновациялық әдістерімен таныстырды. Қаламыздағы Семей медицина университеті, Әлихан Бөкейхан университеті және Шәкәрім университетімен меморандум аясында профессорлық 30 сағаттық, академиялық 30 сағаттық көлемдегі сағаттың есебінен тегін дәрістер жүргізілуде. Тегін дәріске 110 педагог офлайн, 500 педагог онлайн форматта қатысып, өз салаларындағы ғылыми жаңалықтармен бөлісті. Оқытушылар талдаған молекулалық биология және биохимия, генетикалық кодтың қасиеттері сияқты тақырыптар көпшіліктің қызығушылығын тудырды. Жалпы мектеп бағдарламасында 10-11 сыныптың бағдарламаларында өте күрделі тақырыптар көп. Осы күрделі тақырыптарды түсіндіру аясында бізге жоғарғы оқу орнының ұстаздарының жаңағыдай бізбен тәжірибе бөлісіп, өздерінің білімдерімен бөліскені өте қажет. Мұндай дәріс практикум қараша желтоқсан айларында жоспарлы түрде өткізіледі. Бұл жалпы орта білім беретін мектептердегі мұғалімдердің академиялық білімдерін тереңдетіп, олардың ғылыми зерттеу мәдениетін дамытуға ықпал етеді. Арайлым Алиханова, Анатолий Чернов, Семей, телеарнасы.